Құрметті достар, Көкпекті ауылдық модельдік кітапханасында Парасат жол бұрыш аясында біз бүгін сіздерді кітапханадағы ғылым туралы, ғылымдар туралы кітаптармен таныстырғымыз келеді. Біздің кітапханада Қаныш Сәтбаевқа арналған Медеу Сәрсеке мен Қаныш Сәтбаев туралы энциклопедиямыз бар. Және де біздің кітапханада Евней Букетовтің екі тілде, қазақша және орысша шығармалары, кітаптары жинағы бар. Біздің кітапханада Шоқан Валихановтың туралы кітаптарымыз бар. Бір, екінші томы жинақтары кітаптарымыз бар. Келіп оқуларыңызға болады. Ғылым мен еңбек біздің басты күшіміз деген Қаныш Имантайұлы Сәтбаев. Кеше осы Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың туған күні аталып өтті. Туған күніне орай жерлесіміздің көп жерлерде аталып, тойланып өтуде. Карантинға байланысты көп заттары шегерсе де, Қаныш Имантайұлы Сәтбаевты ғалым ретінде мойындалып келеді. Қаныштың бір үлкен ерекшелігі ол химикпен де, биологпен де, физикпен де, медикпен де, және тарихшымен де, тілші әдебиетшімен де өздерінің ғылыми тілінде сөйлесе біледі. Мамандық тілдермен үндесіп, ұғыса біледі. Мұхтар Әуезов. Қаныш Имантайұлы Сәтбаев бұрынғы КСРО-дағы ғана емес, өткен 20 ғасырдағы ұлы адамдардың бірі. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев.